Artova Show. Artova, Artova Show. Artova Show. Artova телеканалында. Artova Show. Assalamu alaikum, Atıva telekanalının aziz ıxlas pentleri, kaderli tamasha köyler efirde, halkımız hepte devamında asa kütetuğun Atıva Show körsetuü. Bu körsetu tamasha köylerimizge ne üşün kızıq, sebebi özleri tanıgan, tanımağan insanların ömründe bolu atkan. Aldın aytılmağan kapilerde bu körsetuümüz arkalı beli balı mümkün. Elbette künnün suğumunun barlığınız eple batırsız degen ümittemiz, al bırak künnün suğunun kezir bizde aynalı bütkün jok. Күн суық болған менен бүгінгі көрсетуіміз қызғын болып өту күтілмекте. Себебі бүгін көрсетуімізде мейманда Хазил ұстасы, Шоманай КВН командасы капитаны Юсуп Сейдуллаев көрсетуімізде мейманда. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Көрсетуге қош келдіңіз. Рахмет. Шақырғаныңыз үшін рахмет. Енді біз Шоманай туманы мана Түркменстан Республикасына жақын болғандықтан хақиқатқа жақынбыз. Biz haqiqatqa yaqinmiz mi? Turkmanistonga yaqinmiz mi? Ha, biz siyosatga yaqinmiz. Mana tuman hokimi siyosatni bemalol aytinglar deb bizning tumanimizning yuristini qo'shib yubordi. Ey Yusuf aka, yuristni nimaga olib keldik? Men yuristdan qo'rqayapman, qovun tushirib qo'ymaydimi deb. Ey u mayli, hozir tumanda hokim yuristsiz qolgan, hokim qovun tushirib qo'ymaydimi deb qo'rqsin. Ko'rsatuvimizga Kulası aldınırak rejimizde bolğan, bizge rejissorlarımız aytkan Yusuf Seydullin de şaqır dep, bilmedim endi anau dep, manau dep, biraz erkildik. Özüñizdiñ oyuñızda boldı ma? Nabada men bir sol körsetuge barıp kalarman degen. Oyumda kutilmedi rast. Aldınır, bırak kördüm, köp sanlarını köp çıktım. Bırak bunday ısınıs bolat dep oylağan joğum, rast. Суук менен калайсыз? Суук менен улазы калгымыз эле гап бар го, жакшы менен жакшы, жаман менен жаман дегендей, суук менен суук. Сондой эплеп атабыз. Бүгүн съемка барысы 12 декабрь күнү болуп атыпты, һәм бүгүн Юсуп агабыздын туулган күнү. Юсуп ага туулган күндөрү куттуу мубарак болсун. Өзү сәттүү сәнеге туура келген экенбиз бүгүн. Калай туулган күндүн маңызлылыгы кай дарежеде сиз үчүн? Мен туулган күн туулган күнүм болгон сайын өзүнө караңгырап коёсуң да. Туулган күнүм өткөн сайын жана бир нерсе болот. Бирок адамдардын менин оюмча, мен башка адамдарды билбедим. Аларга да сондой шер. Туулган күн ар бир инсандын бир дүйнөгө келген санеси. Сол күнү аны белгилейди. Кандай сезимдер болот, кубанч сезимдер болот. Башка күндөрдөн башкача. Сол күнү эң жогору кепиятта жүрөт. Адамдар оган жакшы кепиятта айтады. Эч ким бакырмайт оган сол күнү. Жумушта болсаң басың бакырмайт, тууган күнүңдө деп эртесине бакырат го энди. Сондай бир башкача болуп жүрөт. Мен үчүн бүгүн таң атканынан, таң аткан эмес, бир 12-ден саат 12-ден өткөндөн башланды. Адамдардын жакшы күйүндөгү жакшы сөздөрү, чын жүрөгүнөн куттуктоо. Булар адамга башкача таасир берет. Туулган күндө хамменин этибары сенде болот. Сол жагы менен жакшы. Өмүрүң өтүп баратыр дегенди эсеп калмаса. Азыр мындан бир 10 жыл алдын дейик, бир Хазил сахнасына кадем коюп басылган болсоңуз, үлкөн сахналарга. Ол убакта бир эркелеп жүрдүңүз, азыр ага даражасына келип калдыңыз. Жоопкерчилик калай? Жоопкерчиликти ар бир иштин бир жоопкерчиликти сезинетиген бир заты болот. Ягъни мисалы футбол команда болсун, анын тренеринде болот жоопкерчилик, ужумчусунда болот жоопкерчилик дегендей, баратарында болот. Сондай кунактарда бизде КВН дейбиз го, командада капитан болгондон кийин, сол команданын башчысы болгондон кийин таяктын баары сол түйөн үлгөн көбүрөөк таажит дегендей мындай нелер болсо таяктын баары салган жоопкерчиликтер дым оор себеби уларды мисалы кандайдыр бир жерде жарыс болот болбосо уларды толук алып баруу керек кийин онун идея тарифи бар хаммесин куласы сол команданын 100% жакшы болуп чыгуунда катуу жоопкерчиликтер болосу башкалар тек Хазилди ойлоса
Siz ar жагын, бер жагын, баруун, келүүн, эртең таягы жемеүүн, барлыгын сондай сояқларды ойластырып жүрөсүз. Жоопкерчиликке катта. Жоопкерчиликке. Юсуп ага, өзү негизи Алланын жараткан бир кате кемчиликлерин тен алуу инсан үчүн бир бактылуу дем го. Мисалы, бизге мектеп убактында карасаң, карасаң десе катты бир көйлөмүзгө келет окон эт. А бирок энди хазил дегенде түшүнгөндөн кийин бир өмүргө сал күлүп карагандан кийин карасаң десе не кылайык энди? Анамыз со шоколадка окшоп тууган дегендей бир сондай эмес жүрөт. А өзүңүздө сондай бир жерлериңизди көрсөттүңүз. Хаттеги өзүңүздүн ээңизге байланыштуу бир номер деп чыгарган окуларыңыз болду стендапта. А жана КВЗ-га да алып чыктыңыз. А буну сиз кашандан баштап кабыллап басадыңыз өзүңүзгө? Мен Мен сокка жеген бир бала убактым болсун, эл жеткен убактым болсун, кимдир менин үстүмдөн күлсө эч капа болмагамын. Билмеймин эмне экен. Һәм ул затты адамдардын айтканын туура кабыл эткенмин. Устазым Максат Абдыжамил сол маган эң биринчи конокторум жерде устаздык этти. Сол кезде айтатын, сенин үстүңдөн өзүң күлмөсөң, башкалар сенин үстүңдөн күлөт. Соң үчүн сен кемчилигиңди өзүң айтсаң, адамдарга үйрөнүп кетет. А. Кенен ул эч ким айтпайт. Расында да мен номерлерди айтамын. Эч ким айтпайт мага. Тегинде мактанатын болдум да. Бул мындай ийек баса эч кимде жок деп. Сол Карагалпакша стендап па? Амаса сол эртерек да болду кулласы, э? Карекең алдын Пиди институтта окуп жүргөн убактылары бизде КВН-ге тайлайтын эле. 2012 жыл арасында сол жылдан баштап устаздык этип келди. Сонан баштап. Сол убактылары бир өзүңүздүн айтканыңыз бар эт, бул ийек устаздан калган мирас маган. Яны Юмурбек Максат агабыздын да ийеги билинер билинбес сондай болуп турган бир хазилиңизге солай кошканыңыз эсимизде. Бул ийек тууралуу хазилдин эң патологу менинче КВЗ-да болгон чыгар э. Эң башында биринчи катардагылар арылагып отурун ийегим тийип кетүү мүмкүн деген. Ал энди бир өзгөчө бир маалыматтар менен көрсөтүүбүздү давам этейик. Алдын Шоманай хакимлигинин атынан чыга турган эдиңиз. Одан кийин маданият орайы, маданият сарайы ма сол болду. Одан кийин жана башка маданият министрлиги менен сондай болуп чыгып кеттиңиз кулласы. Негизинде эстүүбүзгө караганда Шоманай хакимлиги адамдардын кыялында, ягъни силер сахнага чыгып айткан сөздөрүңүздөн адамдардын кыялында хаким көмөк береди деген сондай ой пайда болгон. А бирок эстүүбүзгө караганда ондой эмес. Энди негизинде эң башында Шоманай районунда 2019 жылы хакимдикке жумушка кирдим. Жумушка киргенден соң энди баарыбыр бул КВН кәсіп эмес, бирок кызыгушулук бул КВН-ден чыгып кете албайсың эч жакка. Сондан тагы команда жыйнау ниет болду. Эң биринчи КВЗ эмес эди, бул кезде эң биринчи Казакстан Республикасына барып кайтуу. Сөйтүп хакимге усунуш кылып сондай сондай команда бар. Биздин Шоманайдын жигиттери ар кайсы ар командада жүрүптүр. Соларды жыйнайык деп Шоманайдын атына чыгайык. Бул жыйна деп. Сөйтип жыйнадык. Шоманай ол кезде Казакстанда КТА деген оюн бар эди. КТА оюнуна Шоманайдан команда жыйнадык. Акимдин өзү колдоп баттылар. Болду деп барып келүү каражатыңыздын баарын иштеп беремин деп. Сөйтип Ояк менен сүйлөштүк. Ояк бизге кагаз тастап берди, чакыруу кагаз. Сөйтүп кеттик. Энди ол жактын оякта КТА-нын бир нээси биринчи оюнга өзүң картаңдан барасаң и сезонго өтсөң, үлкөн оюнга өтсөң лигага. Өзүлөр төлөп берет эми зат. Бирок Казакстан Республикасынын ичинде. Ал Өзбекстандын ичинде өзү эмес. Сонун менен Казакстан Республикасына чыгып келдик. Атын колдоп баштады. Экинчиси карантин убактылы болуп калды. Карантинден соң тагы барып келдик. Аким колдоп кубатылат. Негизинде колдоп кубатылайт. Бизге келген маалыматтар кате. Колдоп кубатылайт. Ондан соң КВЗ башталды. КВЗ-га команда чыгардык Шоманайдан. Азыр мында 3 жыл болгон болсо,
3 yıl aldım, o kavuzlar birinci kademi bastırdım. Şaman ayı kamanı sorup. Onda da hakim kolap patladı. Kolap patlağında sizge gerekli karşılar da ajıratıp bere mi? Karşılar da ajıratıp bere. Şimdi bir vaxtlar sonunda bu kaladı, özüm barıp kel, kegenden kiyin, komandir üçün ruhsat beremin. Bırak, toluğumdan kolap patladı. Şart bergen be bırak arası? Şart berdi. Берді ғой, деймін бе. Яқ сұрақ берді ғой. Енді бірден үкіметте қандай болады? Ақшаны бір тиынды да қағазға түсірді да. Аңсат емес. Мекемеден ақшаны шығару аңсат болмайды. Тек оның есеп санағы болады, есеп тексерісі болады дегендей. Bırak toshni bizi bak kegenden sırası mədəb bilmiydi o bəzən. Kelirik arasan da vaxt ötüb tamam. Sizdən kəngdə ortub. Ha. Birazdan bir. Sonra çıxart verib. Emeyli qaşan çıxart versə də, bıraq indi oğram qollab qatlağan yaxşı. Qollab qatlayır. İndi sonday bir vaxtya bolğan ekan. Sol Qazaqstanğa barar vaxtda aljaspasam, iki jaqqa da ötə olmay şegərin ortasında qoyğan vaxtlar olğan. Ha. Sol yerdə 2000 yılı da. 19'da basılan bozak. 20'da mı? 20'da bardık. 20'da jauldu karantin. Jauldu. 21'de. 2021 yılı. Karantinden kiyin edi. Biz elin yaktan yesittik. O yaktan şakır o kağazı bolsa, şekerağa kursuyduk, kurt kutu veremiz. Altınlar kurt kutu veremiz. Süt bardık. Ondan aldın, yük gün taşın tezatık. Sütüp, Şegara'a bağırdık, bağırsak, ürkü müyüm size? Yok, ürkü müyüm size. O, ne kağazımız var bize, kurset, padişi yok. Sonunda oturup, oyakta Kazakstan'da nesinin administrasyalarını sürdüştük, sonunda ev atıptı bize de. Ürkü müyüm ya kağazımız var bırak. Siz bu olarak uzak bilemeyim size. Siz yeni olalım size, ne tür halkı dedi bana? Ешкім темейдің жерде отырдық бірақ. Ямняғымыз, ортада отырдық. Деп сол кезде біздердің Шоманай районының аға капитаны бар, Амырхан Қайтназаров. Сол ағамыздан бар еді қасымызда. Ол кезде Шоманай районының хакімінің жастар мәселелері бойынша хакім орынбасары еді. Сол жердің өзінде хакімгіз орнап еді. Ал бізде сондай болды. Надо его өлтеміз деп ойлап едік, бірақ мынандай бітті. Сөйтіп ол қандай жол бар енді, қалай өлте жақсы? Самолетпен өлту керек екен болған деді. Билеті қанша болады, соны біліп қайтадан залға жіберді. Сөйтіп сонан соманда отырып көрдік, жаңағы интернеттен саз билеттерін біліп алдық та, сөйтіп суммасын айттық. Сөйтіп соған жақсы қайта бердің, гостиницаңызға барып жаздың деді. Бардық, гостиницамызда жаттық азанда. Тар 9-ларда біздің телефонға ойлап болмайды оның суммасы. Неге? Пластикті. Алдынан да сумма түсіп көрмеген. Ал алдынан да сумма түсіп көрген жоқ, я пластикті малбырап. Сүт шешіп берді мәселен. Сразу барлықта жақын жердегі авиакассаға барып, билет алып, ол билетім тек 2 адамға табылды, 3 адамға табылды. Туры Астанаға баратын 3 адамға табылды. Сразу 3 адамға алып алып салып та, 3 адам жіберіп тез барып кете берем деп. Уже 12-де регистрация басталған екен, жанында 1-де ұшып кетеді екен. Бізде 12-де жагасын алмай жүрміз деді. Зарлар жинап. Зарлар алып алып 3 адам кеттік аэропортқа. Деп кейіннен ізімізде 2 адам қалды, 5 адам болып кетіп. Сөйтіп аэропортқа барып, через Алматы арқылы 2 билет табылды. Ол билет уақыт тұрған сайын қымбатып кете береді екен. Деп жаңағы кашолокларын қағып, құласы ебедік. 5 адам самолетқа мініп, Қазақстан Республикасына бардық. Тапқан біреуін таппаған екеуін деген сол. Ауа. Тапқан Астанаға кеткен. Таппаған Алматымен ажырап кетті дегендей. Сол жерде біздің хакімнің үлкен көмегі болды. Бұл енді қызығушылық па, я біздің команданы жақсы көруі ма, енді ойлағанын білмедім, бірақ жәрдем берді. Меніңше басқа районларда ондай жоқ. Мен
Hakimlerin komandası da bir ispen sol kadar. Hazırgı vaxtta da sol hakimçiliktin atındasız be ya, özgördünüz be? Hazır, ben o yerden jumsan ketip, tazdan aşılgan, kanigeli sürgen mektepke jumsa ötüm. Yani rotasiya degende sütüp, o yerden ketkenden son, hakimlerin komandasına, olma, hakimlerin komandası olmaya kaldık. Yani o yerden ketken sebebimiz, olma, мен ойым болды, қанегелестерге мектептен команда шығарсақ деген де болмайды. Оның арты оқу орындар ұлыма білім беру, қанегелестерге деген мектептердің несіне шоу алмайды екен. Сонымен заявка беру керек болды. Бірнеше заявканы сол райондағы жастар агенттігінің атынан заявка берді. Кейін мәдениеттің атынан. Енді ол жерде біздер заявка бергеннен соң бәрібірім қайсы мекебең артынан кетсем, Шоманай команданың аты Шоманай. Деп әкімге барлық хакім болды қолдап отырмын деді. Барын жандай сумалары болса айтын, жәрдем беремін деді. Сөйтіп соңымен мәдениет бөлімінің артынан кететін болды. Себебі мәдениет бөліміне пұл өткеріп береді. Сөйтіп ол біздерді ана жаққа апарып барып келгенімізді қаржылайды да қоласыз. Сонымен мәдениет бөлімі болдық. Кене мәдениет бөлімі болғаннан соң министрліктің атынан шығу деген оның сол бірінші ойын болды. Бірінші ойында Омар Рахманқұлов деген бастаушысы қызының сол Өзбекстан Республикасы мәдениет министрлігі Шоманай районы мәдениет бөлімі деген кезде министрлік дегенмен ядымды алып қойды. Сөйтіп неге біз Қарақалпақстан министрлігінің атынан шықпаймыз? Бәрі мәдениет бөлімі не, мәдениет министрлігі не, бәрі соған қарасты. Содан кейін бір ұсыныстар болды, Бердап Қадырбеков аламыз. Алдынан айтып жүрді. Сонымен хабарласып, болды деді. Деп министрге бір ауыз кіріп шыққан, оған мақұл деген. Сонымен мәдениет министрлігі болып кетті. Әсте-әсте көтеріліп кеткен емес. Әсте-әсте көтеріліп кеттім. Енді бірінші барғанымызда мәдениет бөлімі болып бардық, екіншісінде мәдениет министрлігі болып бардық. Енді мынау финал қайдам не болып барадым. Енді бір қызық жері, бұйырса 17 декабрь күні финал болады, иә, алжаспасам? Финал болады. Біз айттық, сол қаржылай көп қаражат керек болады. Мәселен, қазір Ташкент, мынау тұрған Ташкенттің өзіне барып келу үшін де қаншама қаражат болады. Жоғарыда айтқан жауапкершілік қазір сіздің мойныңызда. Сол команданың қайсыдыр бір белесуге баруы үшін шеке өзіңіздің атыңызға кредит алған екенсіз. Үйдің ішімізді қоятын болдық. Сондай бір ерлік еткенсіз. Сондай құлуға туылы келді. Ол бірден алпызды пұл керек деген мәдеп сұрап бере алмайды. Ол алдын жүрек тақланады. Жүрек тақыланғаннан кейін ол туыр келеме болған, туыр келмей ма, сондай жағдайлар болады. Соның үшін құдасы тағылып қалдық, кетуіміз керек. Бір күн кешігіп алып қалдық. Біздің әзірге жұмыста отырып, балалар ойласып отырып, кету керек қалай болмасын. Балалар қалтадан кетеміз бе десек, балалар қастарында тап сол уақыттары жоқ еді. Менің басымда жоқ еді. Соңымен халық банкте қазына деген не бар, қосымша дейді ғой, қарақалпақшасы элява дейді өзбекшесі. Сол мен телефонымда бар еді, пасив отырмын деп көрдім. Бірақ та пұл шығарып берді. Неше миллион? 8 миллион алуыңа болады деп шығарып қойған екен. Біздерге тап сол кезде 7 миллион, 6 миллион болғанда біз жететін еді. Қарап отырмын, не қыламыз жігіттерді, аламыз ба, аламыз деп. Оның алдын хакімге кіріп айтып шыққанымда хакім айтты, сен барып кел, мен келгеннен кейін шығарып беремін саған обязательно деді. Жақсы дедім, сөйтіп шығарып береді, мына ала береді мынаны дедім да, басқа кімнен сұраймыз, ұрып кетуіміз керек. Сөйтіп болды, аламыз деді жігіттерді. Сөйтіп бас жіберіп 7 миллион сұрайы шығарып берді. Соныменде балаларым пластигіне өліп келіп барып банкоматтан шығардық та, сөйтіп сол күні емес ертесі күні азанда жоқ ашып кеттік. Қайсы белдесу ол? Бірінші белдесу. Ташкентке баратын ба? Ширек финал. Ташкентке барып белдесуге қатынасып айту
айтыр бир нерседей көрүнөт, бирок бир барып айтуунун өзү 6 миллион, 7 миллион менен айналат. Сол үчүн кавендер керек. Бул конаклар һәм зиреклер көрүп таңлауында Карагалпактан чыккан барлык хәзил командалар Шохар бир планга коюп кетип отурду. Шохар жеңимпаз болмаса да экинчи тараптан баарыбир бүткүл элге Өзбекстанга таанылып Карагалпактын аброй мәртебесин көтөрүп кетип отурду. Бул Карагалпакка азелден тән касиет, уахахасын аспанга жеткерет карекеңди кордон кору айтпаган. Хәм буйурса бизди көрүп отурган үлкен бизнеси бар, айналып турган акчасынан булай акча ажырата ала турган инсанлар болсо, колдон келгенче элдин аброй мәртебеси үчүн кавендер болуп коллап-кубатлап турса, бул сизге де пайдалуу, бүткүл калкка да пайда болар еде. Дурс жарыялабы? Керек го негизинде кавендер болу. Керек ке, кавендер энди Kaşanga hakkın gibi bitse alabilirimiz diye. Sol, bu, biz çok adam mukbiliydi, çok adam aytardı, hoş yerden bilmiydi, o öyle aytardı da. Bırak en son ben içinde jürgünden gelin, düşünmemen de, o bir tek bizi demez, o. O, bütkül rayonun probleması basında durduğundan, o kayta kayta aytı veriyorum, bu kolaysız var. Yani bergen bosa, bergen aytı görüp, şaksın şaksın aytı deydi. Енді бір нәрсе Юсуп аға. Өзіңіз негізінде кумир деген менен екінші талап бір қызығушылық, және бір хобби деген менен бәрібір ойыңыздың тек арғы бөлігі сол хәзілде жүреді. Қывызыда, КВН-де жүреді. Енді сіз хәкімлікке жұмысқа өтіп отырсыз. Одан кейін бір қанша балалардың жауапкершілігі жүкленеді деген бір кәсіби иесі болып отырсыз. Ол жақлар салдамылықты талап етпей ме? Енді талап етеді. Мысал. Мындай да күнү көрүүгө барсаң, күнү көрүп отурасың. Дискотекага барсаң, дискотека ойноон керек болот. Сондай мен негизинде сахнада адамдарды күлдүрүп жүргөн менен мындайча жеке өмүрүмдө иш ондай аракеттерди истемейм мен. Салмак сактап, мен бурундан сондай, өзүм мүнөзүм сондай ма? Бул характер эмес, өнөр. Өнөр ма? Менимче характер болуп керек. Себеби мен Bulanca çeki görmedi. Bloğu bir zat ayıp şöyle like, miyin cep de kuldurum. Ben orada bir iş bir hareket etmedim. Ben demeyi oturam. Demek aytayın deyip atırganım. Bir de siz saldamlı jumsuğa ötkenden kiyin. Onun kesiri bәрбір hazilge kelip kalmay mı? Mesela hazilde aytu üçin sal özüngdi erkinirek, sal jeñilirek sezinuing kerek bolat. Hazil burunğu bir kalpiñizden qaytıp kalmaysız ba? Yok yok. Ana Турдар шилте тугунлар көп акча чекпей калса, кайтадан соган түшүп кетүү кыйынлоо болот дегенди мааниси түшүндүм. Бирок жок, ондой эмес. Ондой болмойт, жумушта өзүм вазифамды аткарамын. Ал жакта эми анаманда баарыбыр жаштар менен сүйлөшкөндөн кийин сол баягы ичинде ойноп күлүп жүрө бересиң, бирок керек жеринде аларга бакырын карап, катаң көрсөтүп коюу керек. Керек жеринде азылдесип коюу керек. Неге мурункудай өш жок Юсуп агада деген сондай бир суроо болуп атыпты. Бул жастын мингени ме, ага болганыма, я жумусу ма, ягъни бурунгудай хазиллер чыкпай атыр. Ямаса жохарда айтканымыздай бир нече миллион сумманы желкеге жүклөп алгандыкы ме, маселен, толук команданын жоопкерчилигин желкеге жүклөп алгандыкы ме? Мен менимче жас мингендиги деп ойлоймун. Себеби жас минген сайын Онша ана мынау аракетлер жакпай баштайды. Деп кош сен ойни койш десең. Кенен ар кимдин өзүнүн дәвери болот деген болот. Сен алмасат, поколение алмасат. Мисалы мен кийин мисалы Мухан, Баду уже солар шоу керек болот. Содан кийин сол жасы мингени менимче. Жасы мингени. Жасы мингени себеп көп нәрсе жақпай бастайды рас қазіргі уақытта сізді анау мынау затларды істеу үшін жастар итермелеп жүре ме аға істейік аға істейік деп я керісінше баслама сізден баслана ма енді менен болады олардан болады Атова телеканалында Атова шоу